Достар, мен бүгін сіздерге мистер Волк боламын. Мен бүгін үй сатып аламын. Әне үй тура алдымызда тұр, қане көрейік. Маған досым звондаған болатын. 7 стак, 7 стак алмас, сонда 2 стак алтын деген болатын, қане көрейік. Алтын, золотой слиток. Так, мынау немене басын? А, мына жақта бірдеме егетін жер бар екен. Мына жақта, мына жақтан өтіп кетуге болады екен. Мәссаған, мына жақта бассейн бар екен. Бар екен. Мәссаған, мына жақта гүл әдемі жасап қойыпты. Көрейік, бассейн көріп алайық бірінші. Қарсы болмасаңыздар. Бұл не қымбат екен? О, мына жаққа фонтан бәрін жасап қойыпты ғой ішке. А, мына жақ немене бір ойнайтын жер ғой деймін, по-моему. Көрейік, шомылып алайық. Так, көрейік. Е, бәсе не қымбат десе, мына жақтың полы неден жасапты ғой, изумрудтан. Мінекей. Е, мына жақта да тағы бассейн бар екен. Бұл кісі өзі бассейнге шомылған жақсы көреді ғой деймін. Мен бұл кісіге алдын ала. Бүгін бірақ біз үйді сатып алмайтынбыз, өйткені не? Біз ол кісіге былай бірінші көріп алайық деп айтқан болатын. Мына бірінші этажын көрейік, мына жерде әдемі стол бар екен. Әдемі. Мынаның бәрін қолмен жасапты, өте керемет. Мына жаққа қонақ шақырады ғой. Мына жақта бір тағы бөлме бар сияқты. Бұны көрейік. Е, бұл кухня ғой деймін. Мынаның бәрін әдемі жасап қараң, газ. Мына холодильник па? Так, көрейік. Холодильник. Ішінде ештеңке жоқ. Так. Бұл кухня екен, білдік. Біз бұны сатып алайын ба, сатып алмайын ба, достар, бұны комментарийға жазып қойыңыздар. А мынау бөлме қандай екен? Ей, ай, кешіріңіздер, достар. Мынаған сыймай қалдым. Немене? Е, мынау ванна душ екен ғой. Мына жақ унитаз, мынау қол жуатын жер. Мына жақта полотенцемен бар екен. Ха, бумаганы қараңыздар, достар, қалай қойған? Рамкаға қойып қойыпты. Ха, бумаганы қою білмеген шығар. Так, так, көрейік. Мына жақ не? Басқа бөлме жоқ па? Жоқ. Жоқ қой деймін. Мәссаған, мына жақта андай не жасап қойыпты бізге арнайы. Не деуші еді, атын ұмытып қалдым ғой. Кешіріңіздер, достар, атын ұмытып тұрмын мыналардың. Мына робот сияқты темірден жасаушы еді ғой, темірмен. Асқабақ па еді? Содан. Мына жақта да бөлме бар екен. Маған бұл кісі айтқан 3 этаж деп. Үйім 3 этаж, 7 стак алмаз және 2 стак алтын деген. Бірақ мен айтқан оған бүгін сатып алмаймын деп. Бірақ сонда да алып алыппын. Бірақ ол маған ешқандай ендір-сүндік және ешқандай письмо жазбады, бірақ көр деп айтқан болатын ол маған. Не? Мына екінші этажы. Так, мына бөлмені көрейік. Мына бөлмеде спальня екен. Бағанағы бөлмеде спальня болды. Так, есік ашып тұра берсін. Мына жақты көрейік. О, мына жақта 2 төсек. Так, әдемі жасап. Қымбат, бұған да қымбат. Және полына дейін, ковёрға дейін жасапты. Өте, өте әдемі жасайды ғой деймін. Адамдарына жасатқан ба, әлде өзі жасаған ба екен? Мәссаған, мына жақта қымбат картиналар тұр ғой. Мына бөлмеге жаңа кірдік қой, иә? Иә, кірдік бұл бөлмеге. Біз не? Үшінші этаж қайда? Мынау, е, мына жақта. Сонда мынау қандай? Е, әдемі жасап қойыпты ананы, қараңыздар, ковёрлармен қойып. Стикер паркур. Мынаны сәл жасаймын. Өте керемет, достар. Бұл үшін сіздерден бір лайк. Бұл үйде тұрайын ба, әлде тұрмай ақ қояйын ба, достар? Әрине сіздердің нелеріңіз. О, мына жақта тағы бөлме. Так, әдемі екен. Мына жақ шеріс, мынау андай ағаштың жапырақтарынан жасап қойыпты. Шеріс жетпей қалған шығар, может, қайдан білеміз, бірақ әдемі жасапты. О, керемет, мына терезесіне қарап отырмыз, зомбилар келе жатыр ма екен? Ана жақта тағы не? Железадан жасалған. Ішінде аю бағады. Аюлар жүр. Хә, керемет. Мына бір бай. Бәсе не қымбат десем, бұл өте. О, мына жағын қараңыздар. Әдемі светящий каменнан жасап қойыпты. Мынау өзі бөлме ме, әлде не ма? Бағана мен қараған кезде алдында осындай бір не балкон сияқты шығып тұрған, бірақ әйнек болсын да бөлме деп ойладым. Бірақ мынау не ғой деймін, по-моему, бұл балкон, бірақ ана мына жақ темір деп ма екен, достар, бұл жақты немен нетіп қойған ғой, қаптап. Мына стекломен. Мына жақта отырып, таңертең тұрып, чай ішіп отқанға әйбат қой мына жер. Не столына дейін әдемі жасап қойыпты. Мынаны қараңыздар. Достар, қызық, өте керемет үй. Әдемі. Опа, мына неге тағы, неге қымбат десем, тағы мынау үшін. Өте әдемі. Тіпті мынаны қараңыздар. Опа, люстрасына дейін бар екен ғой. Мен байқасам, бағанағы бөлмелерінде люстра болмады. Так, мына бөлмеде. Мәссаған. Мына жақта тағы бір бөлме бар екен, қазір мына жақта. Мына жақта тағы да не екен? Спальня. Мына жақта компьютер бар екен. Ей, ей. Компьютер әдемі екен, біз не, Майнкрафт ойнап отырмық па? Мына жаққа кактус қойып қойыпты, көзіңе зиян болмасын деп. Несіне дейін бар екен? Не? Мына жақта не бар екен? Люстра бар екен. Опа, мына жағын қалай әдемі жасаған. Мынау, по-моему, полублоктан жасаған сияқты, мындай полублок. Әйтпесе мына нелер көрініп тұр ғой, әдемі болып. Мына жаққа кітап қойыпты. Мынаны қараңыздар. Мына сүндігінде бірден бар ма екен? Мәссаған, достар, қараңыздар, бізге сыйлық қалдырып кетті. 64 тал, мынандай свечи горшок 2 тал, 64 тал сүндік қалдырып кетті. Достар, бұл үшін тағы бір лайк, мына жаққа верстак тұр. Мына жақта андай құмнан не етіп қойыпты. Әлде ұмытып кеткен ба, білмеймін, бізге әлі алған жоқпыз ғой, сондықтан әлі ешқандай заттар нетпеген шығар. Маған айтқан бір заттар болады, оған тиіспе деп. Мәссаған, мына жақта тағы да андай душ сияқты ванна, қарашы, душ қылып шомылсаң болады және ванна сияқты шомылсаң болады. Өте қандай керемет қылып жасаған, тіпті су ағып қараңыздар. Су жиі ағып тұрады және сол үшін мынандай нәрселер жасап қойыпты, әдемі болып тұр, қараңыздар. Идеально жасалған үй. Мына жақта да бұл жерде не андай дәретхана көп қой деймін. Тағы да мынандай қойып қойыпты, достар, қараңыздар, өте қызық. Бірақ сонда да күшті әдемі жасапты, идеально, қараңыздар, достар. Опа, ана менің суретім ғой, иә, мен миллионермін. Қараңыздар, достар. Так, бұл жақтан шығайық. Достар, ух ты, мына жақтан сразу түседі екенсің ғой, достар, бірақ бір жақсы жері. Достар, егер бұл жер ұнаса, сіздерге лайк баса кетіңіздер. Лайк басып, бұл үйді сатып алайын ба, әлде сатып алмайын ба? Сіздер комментарийға жазып кетіңіздер. Бірақ маған ұнап тұр. Мына жақта тағы бір бөлме бар ма? Бағана кухня екен ғой. Достар, жарайды, біз енді сыртқа шығып көрейік, достар, егер қарсы болмасаңыздар. Ашайық. Мынаны жабайық. Так, былай жалпы айтқанда үй әдемі сияқты маған. 7 стек алмаз, 2 золотой слитокқа тұратын сияқты. Мынау балкон екен. Сол балкон болғаннан кейін андай сквозняк бірдеме болмасын деп не етіп қойған ғой деймін. Андай тереземен жауып қойған сияқты. Мына жерді көрейік, мынау үй ма? Бағана көргенде аюлар тұрған. Что-то бұл кісі аю ма бірдеме асырайтын сияқты. Мына қара, үйде белый медведь, сонда қаяқтан тапқан бұл белый медведь? Қазір қараңыз. Может, анау үсті қар ғой, сол жақтан тапқан шығар. Мен білмеймін, достар, енді. Әне аюлар. Что-то. Аюлар енді келмей қалды, өлтіріп тастап, бірақ аюлар көп тиісетін сияқты. Не, мәссаған, мынау да изумрудтан жасалған ба? Не деген? Мынаның астыларын көбінесе изумрудпен жасайды екен, иә? Жарайсың, жарайсың, әдемі. Тауға, тура тауға әдемілеп тұр орналастырып қойыпты. Және мен үшін бұл үйді сатып алатын болып шештім, достар. Өйткені қараңыздар. Бірақ енді сіздерден де сұрап көремін, әрине. Ұна сіздерге ұнап жатса, әрине, қалай қуана қуана сатып алатын едім. Мынаны қараңызшы, гүлдерді әдемі қылып қойыпты. Мынаны қараңыздар, мынандай мен былай. Әдемі болып, идеальный бір. Фантазиясы өте әдемі екен. Мынаны қараңыз тіпті. Мынадан бүйтіп өтіп кетсең, ары қарай бір жұмаққа кіретін сияқты боласыздар, достар, қараңызшы. Мына жақта тағы бір сондай бар, мәссаған. Гүлді жақсы өсіретін кісі сияқты, что-то. Қарасам. Мәссаған, мына шетте де не бар екен? Мына жақта асқабақтар бар екен. Бізге 4 тал железа керек, сосын бір асқабақ келсе, андай бір робот сияқты жасаймыз. Атын ұмыттым, кешіріңіздер, достар, бұл үшін. Мәссаған, мына жақта қойлар да көп екен. Мәссаған, қойлар мүлдем қымбат шығар. Что-то керемет, достар. Ой, кешіріңіздер, түсіп кеттім маған. Шығайық. Достар, бұл үйді сатып алайын ба, әлде сатып алмайын ба? Әрине, сіздерден сұраймын енді. Бірақ, мәссаған, мынаны қалай істеген? Е, мынау өзі былай істеп қойған ғой деймін, по-моему, сондай. Өйткені мынаны қарашы, мына аяғынан ағып тұр ғой су. Үйде түп түзу ағып тұр, қараңыздар, достар. Түске жүрмейік, құлап кетті. Қош, құрсын, қарамай ақ қояйыншы. Мына шетті қараңыздар, өте әдемі жасап қойыпты. Мына жақтан түсіп кетуі мүмкін ба? Жоқ, түспейтін сияқтысың. Жоқ, түспейсің ғой. Бірақ менде бронялар киіп алдым, әрине. Золотой броня. Так, достар. Мына жерге ағаш егіп қойған сияқты. Әлде өзі өсіп тұрған ағаш па? Е, мына баспалдағы да әдемі жасап, идеально, қараңызшы, достар. Мәссаған. Мына шерстерден жасаған ғой, көк шерсть, сары шерсть. Әдемі, өте әдемі. Опа, ана жақ тағы изумруд, изумруд. Өте керемет, достар. Мына үйді сатып алайын ба, сатып алмайын ба? Сіздерден сұраймын енді. Бірақ мен бұл үйді қатты сатып алғым келіп тұр, қараңызшы. Әдемі, өзіңе удобный үй ғой мынау. Өте керемет. Достар, және мынау да керек бізге. Кирка болып мыналарды бұзсам, аюлар шығып кетсе, бірақ аю адамға тиіспейтін сияқты жүреді осы. Ана мұз сондай жерлер бар ғой. Мына жақта әдемі екен, тура озероның қасына салып қойыпты. Мәссаған, ана жақта не жүр, қандай? Стража жүр ғой. Ё-моё, стража жаман өлтіріп тастайды. Стража край жүр. Так. Достар, егер бұл үй сіздерге ұнаса, әрине, лайк бас және ұнады, осы үйде тұр, тұр, тұрма деп жазыңыздар. Сау болыңыздар, достар. Бүгін сіздермен бірге болған мистер Волф.